Шығыс Қазақстанда 800 мыңға жуық адам дауыс берген, жасы да, кәрісі де саяси науқанға бір адамдай жұмыла атсалысты. Бұл күні аймақтағы көп балалы аналар мен жас отбасылар көпке үлгі бола білді. Миргүл Мұстафина сайлауға 3 баласын ертіп келіп дауыс берді. Балалар мен қоғамды жерге келу қиын болса да, жасана осы іс арқылы ұрпағын жауапкершілікке баулымақ. Бәріміз семьямызбен осы сайлауға келдік. Өйткені бұл біздің болашағымыз, артымыздан ерген балаларымыздың болашағы үшін, жарқын Қазақстан үшін таңдау жасадық. Әрбір жасаған таңдауымыз адал, мықты, нақты болса екен. Барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Ал Елдар мен Динара болса 9 маусымға неке күн белгілеген кезде, ол күннің тарихи күнмен сәйкес келетін білмегенде кейін аталған уақытта президент сайлауы өтеді дегенде қатты қуанған. Енді некелерін қиған жоп өмірлік қадамдарының үш бірдей маңызды шарамен астасып жатқанына риза. Ең біріншіден ол біз бүгін отбасы құрып жатырмыз, отау құрып жатырмыз, некемізді қиып. Екіншіден бүгін сайлау күні. Үшіншіден енді бүгін әлем чемпионы біздің Қазақстан боксшысы Геннадий Головкиннің жеңісі. Облыстық деңгейде 2600-ге жуық байқаушы осы сайлау барысын бақылады. Шетелдік түрлі ұйым өкілдері де қалыс қалған жоқ. Мы отмечаем очень высокий уровень активности избирателей. Сайлаушылардың белсенділігі жоғары екенін байқадық. Кейбір жерде де тіпті дауыс берушілер кезегінде көзіміз шалды. Барлығы ашық өтті. Әдістемелік ақпараттық қолдаулар толық қарастырылған екен. Мүмкіндігі шектеулі адамдардың дауыс беруіне де қолайлықтар жасалыпты. Өзіміз болған сайлау учаскелерінде ешқандай заң бұзушылықтар тіркелген жоқ. Жалпы еліміздің шығысында биылғы сайлауда 1040 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, Хабар 24.